Кеш жарык, кадырлы көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Менің бүгінгі онлайн сұхбаттағы қонақтарым, таныс болыңыздар, Сарқан аудандық мәдениет үйінің өнерпаздары. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Уа алейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Әлхамдулилла, хал жақсы. Енді елдің басы қыс күн біраз нәубет дейміз ба, жағдай болмаса, бәрі шүкіршілік. Мәке, өзіңізді жақсы танимыз. Сіз аудандық мәдениет үйінде біраз жылдан бері қызмет етіп келе жатырсыз. Мен сізді танығанмен көпшілік көрермен танымайтын шығар, және ар жағыңыздағы тұрған өнерпаздарыңызды, әріптестеріңізді бізге таныстыра кетіңіз, сұхбатымызды содан кейін бастайық. Бәрекелді, енді өзімнен бастайын. Мен Алтынбек Марат Әділбекұлы, осы Ақсу ауданының тумасымын негізі. Сол кегезе қалжыңдап айтып жатамыз ғой, ұлы көш деп. Ауылдан бәріміз сауып қалаға көшкен кезде 97 жылдары осы Сарқанға көшіп келіп, 2005-тен бастап осы аудандық мәдениет үйіне жұмысқа тұрдық. Яғни алдында әр салада жұмыс істедім. Негізі жалпы жұмыс өтілім осы мәдениет саласында 27 жыл. Осы Сарқанда істегенім өзіме міне 15 жылдай болып қалды. Енді артындағы апайлармен, мына жігіттермен таныстырып өтейін. Мына бізде жалпы аудандық мәдениет үйінде 13-20 жұмыс істейді. Қазір енді онлайн болып кетті, онлайн жағдай қиын, жаңағы техникалық жабдықтар жетіспей жатады. Дегенмен де сама кезде істеп жатырмыз, жақындап жұмыс жасап жатырмыз. Енді мына Күлгина апамыз, бұл кісі осы мәдениет үйінің ардагері деп айтсақ, артық айтпаймыз. Осы жерде өзінің жаңағы ағажайлар ансамблі үйірмесі бар. Соны бүгін ол кісіні шақырып, әлгі қарты тұрып, әлгі жас сөйлеген елден бездейді, сондықтан да осы қартымызды ала келіп отырмыз әдейі. Дұрыс, дұрыс. Енді жаңағы Күлгина апамызды таныстырдық. Енді келесі бір ардагеріміз осы аудандық мәдениет үйінде жалпы енді 80 жылдардан бері істеп келатқан Сауат Қалиев деген Албакирұлы. Осы жерде бізде дыбыс режиссері, бізде енді біраз білсе біраз білмес, ана бізде дауыс жазатын студиямыз бар. Сол студияда осы кісінің қолында. Одан кейін енді аудандымызға белгілі осы облыстың біраз жеріне ән айтып жүрген әнші жігітіміз бар. Осы аудандық мәдениет үйінің сүйемелдеушісі Руслан Смайлов Оралханұлы. Енді өздеріңіз танып жатырсыздар. Одан кейінгі қазір енді бізде аудандық мәдениет үйінде әлгі жас келсе іске дейді. Осы үлкендерден қалған осы 3-4-еміз ғана. Қалғанын бәрін қазір біздің аудандық мәдениет үйінің директоры Ықылас Құттыбеков Болатбекұлы қазір сол ылғи жастарды алып бір штат берілген, сол штаттарға, штат бірліктеріне жастарды алып отыр қазір. Бізде қазір 10-12 жастар бар. Өткенде білесіздер, театрды қорғадық, халық театрының атағын қорғадық, Аллаға шүкір. Сол кезде осы жастарға, негізі осы жастарға арқа сүйеді, жаңағы Саят ағамыз Мерекенов, халық әртісі. Сол жаңағы жастардың жаңағы бір жағын көтерген ауданымыздың белгілі күйші, әнші, Әлішер Сейденов деген Әсетұлы бауырымыз. Бүгін енді осы жігіттерді жаңағы кеше өзіңіз хабарласқаннан кейін ендігі жалғыздың аты шықпас, жаяудың шаңы шықпас деген жалғыз барып қалқиып отырғанша көппен көрейін деп осы қызметтестерімді алып келіп отырмын ұжымдастарымды. Қазір жұмыс толық құраммен жүріп жатыр ма, жоқ сіздер де онлайнға өттіңіздер ме? Бізде қазір 50-50 жаңағы әлгі қашықтан жұмыс істеу әдісіне көшкенбіз. Жаңағы әлеуметтік желіде қазір заман солай болды ғой. Да баяғыда Айбек мырза мен бір мақал түсінбеуші едім. Да 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан дейтін. 50 жылда ел жаңа дегенде ел жарайды дейтін, да 100 жылда қазан деген несі екен деп түсінбейтін. Сөйтсе заман төңкерілді деген ғой. Иә. Сол заман болды ғой қазір міне. Иә, әлеуметтік желінің қазір дамып тұрған кезі қазір сол ақпараттық нелерде отырмыз. Әлеуметтік желіде 50-50 қазір осы екіге бөлінгенбіз, екі топқа. Осы топ қазір осы жетіде жұмыс істеп жатырмыз. Жет аралық қой, бір жетті ауысып отырамыз. Қалғанымыз үйден жұмыс істеп онлайнда отырмыз. Мынау іс шараларды, концерттерді қалай өткізіп жатырсыздар? Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына міне аяқ бастық, жақында ғана мерекені тойладық, алдағы уақытта мына жаңа жылымыз бар деген сынды. Олардың іс шаралары қалай өтеді? Онлайн түрде ме, жоқ халыққа концерт бересіздер ме? Жоқ, енді біз енді кей кезде әлгі
сахнаны сагынатын болду кадыр. Бурундары жагы өзү жылында бир 10-12 стандарттык жагы калыпты концерттер бар го, мерекелерге, мемлекеттик мерекелер. Сол кезде сахнада ән салатбыз. Каз сахнаны сагынатын болду, халыкты сагынабыз расын айтса. Бирок энди мында әлеуметтик жерден бир колайлы жагы энди аудиториябыз кеңейип отур. Энди. Бүткүл облыстан отурат. Қазақстан көріп отырады. Мысалы, Атыраудан келіп отырады, молодцы деп жаңа, жарайсыңдар, керемет, жақсы деп отырады. Сонда өздерінің лайктарын баса, жүректің дүлдерін көрсетіп отырады. Енді сол жағынан қолайлылығы бар енді. Ал енді жұмыс жағына келсек, біз енді бәрі онлайн болып отыр. Жаңа үлкен концерттер қойған кезде, мысалы, осы жаңа тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына үлкен концерт қойдық. Ол кезде бәріміз ортаға келдік, сахнаға келіп, жаңа үлкен бір қойылыммен кірдік. Енді оны жаңа Facebook парақшасында қойдық, оны біраз ел көрді. Өдөрүн бааларын берип атыр энди. Саркандагы халыктын сактык чарасы калай болуп жатыр? Сиздерде мынау индет жагдайы калай болуп тур? Эпид акыбал дейбиз го. Энди Аллага шүгүр дейбиз. Бизде алдыңгы лекте биринчи толкунда сене кыйындоо болду, бирок азаматтарыбыз отурган энди көз алдымызда кетип калды. Кадимби эл шошунуп калды, түшүнбөй калдык бир азатты. Калай иштоо керек экенин. Енді қазір мына екінші толқын деп отырмыз. Екінші толқында бір қалыпты жағдайға түскен сияқтымыз. Әркім өзінің іс шарасын жаңағы сақтық ережелерін оны үйренген сияқты. Өйткені басыңа түссе баспақшыл дейді ғой қазақ. Басқа түспей басына түсінбей қалды да не болғанын, қалай болатынын, қалай сақтану керек шараларын. Или бір саяси ойын ба деп қарағандар да болдық кезіміз болды. Енді онда жасыратын ештеңке жоқ. Сөйтіп қараған кезде жаңа көз алдымызда келіп шыққан аптылдай азаматтар біраз ой салды енді ол жағы. Ой салып сақтық шарасына көшуге мәжбүрледі десек те болады. Қазір көше жүрсек бәріміз магазиндерге барамыз, жаңағы дүкендерге барсақ жаңағы маскаңызды киіңіз дейді, бетпердеңізді тағыңыз деп міндетті түрде ескертіп тұрады. Сондықтан да бізде қазір әлхамдулилла біз Сарқанда енді бір сондай мәлімет естіген жоқпыз, сондай ауыр батыр түсті деген енді. Ел аман жұрт тыныш болсын. Сұхбатымызды бір тамаша әсем әнмен жалғайық. Мен байқап тұрмын, мына жерде бір емес, бірнеше аспапты қосып ән салайын деп тұрған сияқтысыздар. Көрермен қандай ән тыңдайды? Арқалықтың ақтаны деген қазір халықтың арасында кең тарап отқан жексен. Жұбаныш жексенұлының айтып жүрген бір керемет ән бар. Енді халыққа бір жағымды, жақсы бір ән сыйлайық деген оймен соны алып келіп отырмыз. Енді ақырын көрейік, енді орындап көрейік. Ай, бәрекелді. Yeah.
Ay barekelde. Үндөрүңүз талмасын, өнөрлөрүңүз самгасын деген тилек айтайык. Тамаша. Билесиздер энди мынау карантин басталгалы бери биз буган дейин казактын тойу битпесин деп жүрдүк. Азыр бирок барлык тойго шектөө болду. Бул өз калай болуп калды мәке? Тойду не истеп жатырсыздар? Энди жалпы заңга багынган эл кул болбойт. Я, заңга багынган эл энди ал дұрыс деп ойлайм. Неге десе де, ол мысалы қазір тойды қойдық. Бұрын мысалы Instagram парақшамызда күнде той салып, қоймен жарысып отыратынбыз. Осы аккордеонмен, домбырамен барып, халықтың көңілін аулап, өзіміз жағы шынын айтсақ енді арасында кіріс көзінің бір жағы болды енді ол. Енді көппен көрген ұлы той дейді ғой. Шектеулер қойылды. Қазір енді тойды доғардық расын айтсақ. Біз енді қазір көбісі үйлерде жүргізіп жатыр, бірақ өздері сол кішігірім нелерімен жасап жатыр, бірақ енді біздің тараптан жаңағы әкімшіліктен сондай хаттама келген тойға шығу туралы. Сондықтан да біз де сол заңға бағынамыз. Біраз тойды шектедік. Алла да сүйген құлына сынақ жібереді дейді ғой. Сондықтан да сынақ деп қабылдайық. Ал енді бәрімізге ықтият берсін, әйтеуір отбасымызға амандық берсін, аман есен өтімізді нәсіп етсін бәрімізге. Отбасы деп қалдыңыз, балалардың сабағы қалай болып жатыр қазір? Енді біздің үйдегі жеңгеңіз мектепте жұмыс істейді ғой, ұстаздық. Жұмысында енді қазір мына материалды жағы кішкене қиындау болып отыр ғой. Оны мысалы біздің білетініміз, бізде жаңа онлайн жұмыс істейміз де, кей кезде жаңағы енді біреуінің үйде жаңағы қалтамыз дейміз, сотка дейміз ғой, телефон. Иә. Болмай қалады. Сол кезде ата аналар бізге де реніш білдіріп отырады, ой сендерде жағаласып мына сабақты оқығалмайтқанда сендердің жағы үйірмелері қалай болды деген сияқты. Ондай да жағдайлар бар, әйтеуір сылап сипап жылы сөзбен айтып әйтеуір солай жүріп жатқан жайы бар. Енді сабақ енді қиын ғой. Үйде ол мұғалімнің алдынан әгі ұстазы мықты, ұстаным мықты дейді, ұстазының алдын көрмей әке шешесінің басынан сипап еркетіп отырған оқу қалай, әлде ұстаздың алдында отырып алған білім қандай? Ол енді екеуінің арасы жер мен көктей ғой енді, қалай десе де. Биылғы жылы көбіне осы мәдениетке көңіл бөлінген жыл болды. Алматы облысы бойынша жергілікті әрбір аудандағы, ауылдағы, шеткері шалғайда жатқан елді мекендердің мәдениет үйлеріне жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сондай ақ жан жақтан халық театрлары ашылды. Сіздің мәдениет үйіңізде қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Және жаңа халық театрын аяқтандырдық, соны аштық деп жатырсыздар. Оның жұмысы қалай жүріп жатыр? Қолдау бар ма мәдениет қызметкерлеріне? Жоқ, енді үкімет тарапынан ол шүкіршілік дейік, қолдау бар. Жаңағы мәдениетсіз ел тұл дейді ғой. Сондықтан да мәдениетке жақсы көңіл бөлініп жатыр. Мынадай жағдай қиын жағдай болса да, мысалы біздің өзіміз осы аудандық мәдениет үйінің өзі біздің 17-ші жылы күрделі жөндеуден өтті, адам танымастай өзгерді. Бізде Қарабөгет ауылында неше жыл қаңырап бос тұрған осы мәдениет үйінің сыйлы қоры болған ғой, ат қоры болып тұрған жерді сол жаңағы күрделі жөндеуден өтіп, міне иншалла бұйырса осы жаңа жылға дейін ашылды негізі былай. Бірақ енді әлгі арнайы түрде ашылған жоқ, бірақ та уже жұмысын істеп жатыр ақырында болды. Енді штат бірлігі қарастырылды, жаңа жылдан бастап енді Құдай қаласа ол да болып қалар. Қараша айының 24-ші жұлдызында облыс орталығына барып, жаңағы Саят ағамызды бастап, ауданның активистері барып, жаңағы халықтық атағын қорғап қайттық театрдың. Абай атамыздың 175 жылдығына әлгі мен ішпеген у бар ма деген иран ғайыптың қойылымын қойып, жақсы деген бағасын алып, енді сол атақты қорғадық. Ауданда 10 мәдениет үйі бар. Жаңағы Қарабөгетті қосақ 11 болды. Енді 82 штат бар, штат бірлігі жалпы аудандық көлемде. Бізде осы аудандық мәдениет үйінде 15 штат бірлігі бар. Жақсы. Ар жағыңыздағы жігіттердің, апайларымыздың іші пысқамасын, онда кезекті тағы да бір әнге берейік, содан кейін жалғастырайық. Енді келесі бір әнді халық арасында кең тараған, көзден кетсе де көңілден кетпейтін көрікті көлбеті деп айтатын бір тамаша, соны айтып көрейік. Gülmeni, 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 bir kurban kalan.
Ay barakelde, tamasha. Ana Pataninin mağam bükül Kazak dalası ən salıp turğanday görünet deytinin tağı bir dəlil dedinizdir. Darxan dawıstarıñız Darxan dalağa jayılıp atqan şıqar. Sarxan 9 joldıñ torabında ornalasqan özleriñizdiñ üneme aytıp jüretinderiñizdi bir sayalı meken. Eldiñ xalıqtıñ ağız birligi turmıs tirşiligi qalay meke? Endi jalpı endi Allah'a şükür deu kerek. Olaga jağday endi jumıs deyim degen adamğa jalpı jumıs bar tawğa bolat. Endi qay elde de qay zamanda da ol jağa özi na ekke bölinedi go jağa. Jalqaular bir bölük jüred özi. Jalqaulardın jağa uranı köp boladı. Mağan beri kerek dep jatıp şeler bot. Xuday endi ondan ondaylardan saqtasın. Jalpen sarxanın jağdayı men bälin tügendep Bırak esepten ayıp bere almayım. Degenmen endi biz bar jürgen jerimiz körüp jürgen arba sükken ağayın tuğandarın jağdayları Allah'a şükür desem tavba kuda bär boladı go. Sanaulu gündörden keyin mınau tışkan jılı men koştosamız sier jılına ayak basamız dep oturmuz jaña 2021 jıldıñ bosağasın atta kalıtırmız. Jaña jılğa degen dayındık kalay bolup jatır? Jaña jılğa dayındık barısın sürap kaldıñız. Endi Жыл өзгереді, жаңа жыл кіреді. Ал ескі жылда есіп кетін, жаңа жылда жарылқай көр деп қазақ батасайды ғой деп. Сондықтан енді баталқыларымыз баталыш ұл жарымыз дейді. Сол енді үміт қылып, жақсылықпен жаңа бір позитивті көңіл күймен кетіп баратырмыз енді. Дайын шыққан жылда қанша ренішсекте әр жамандықтарына бір қайыры болады дейді. Енді ол жаңа қайырлары жақсылықтарын айтып отырмыз жаңағы мәдениет үйлері қосылып отыр. Қаншама мысалы өзі бір жамандықтың бір жақсылығы бар ғой. Енді бәрінегі шыққан жылына жаба беруге де болмайды. Сондықтан да осы өткен жылға да шүкіршілік білдірейік. Енді ең басты шүкіршілігіміз басым заман төрт көзіміз түгел аман есен міне 2021 жылға да аяқ басқалы тұрмыз. Міне қадам басып. Енді жыл сиыр жылынан күтетініміз көп. Енді ақ мол болсын дейтін жыл келе жатыр бізде. Неге десеңіз сиыр енді сол сүттілігін көрсетсін, тәттілігін көрсетсін қазақ халқына, амандығын көрсетсін. Жақсы жайсан өз сиырдың былай жалпы әгер мінездемесі жақсы ғой сиырдың. Баяу жүріп, жаймен ойланып, Алла тағала сол жақсылықтарын нәсіп етсін сиыр жылында елімізге. Алла осы жамырсындар артта қалсын. Енді дайында қазір сол жағы, қазір біз немен айналысып жатырмыз? Жаңа түсірілімдермен. Сол жаңа жылы сол онлайн концерт береміз. Бір үлкен кеше бір жаңа театрымыз бар ғой, біз енді театр қоймасақ болмайды, театр қорғанын оны көрсету керек халыққа. Даларын қорған театр қайда деп жүрмесін деп кеше бір қойылым қойып қойдық бір 10-15 минуттық. Енді сол бүгіннен түстен кейін бастаймыз, Алла қаласа сол жаңа жылдық әлгі көгілдір дроп деп атамыз ғой. Иә. Yeah. Сондай форматта бір сүрсіп деген ниет бар енді. Біз жаңа жыл деп жатырмыз, бірақ енді біздікі 22 наурыз күн мен түн тең келетін бір көктем келіп жер бу санатын бір тамаша уақыт қой. Дегенмен жалпы халық болып осы жаңа жылды да мына 31 желтоқсанда тойлап жатамыз. Бұған дейін біз сағат 12-де ойбай үйде қарсы алмасаң жыл бойы далада жүреді екенсің. Жаңа жылға дейін қарыздарыңды бермесең жыл бойы қарыз болып өтеді екенсің деген сияқты әңгімелер көп айтылатын. Сосын жаңағы әр жаңа жылды өзі әркім әртүрлі қарсы алып талай қызықтар болып жатады. Көрерменмен бөлісе отырыңыз, өзіңіздің есте қалған бір жаңа жылыңыз бар ма? Енді кезінде енді ол бізге 70 жылдық саясат бар, ар жағында 3 жылдық жаңағы құлдық психология бар. Иә. Біз әбден жаңағы басқа ұлттың несіне еліктеп қалғанбыз ғой. Өзіміздің құндылықтарымызды жоғалтып кішене. Ойбай аязды деген бір керемет піріміз болды. Пайғамбарымызды, Құдайымызды сол аязды болды, содан сұрайтын болдық бәрін. Енді ол тәрбиесі солай болды енді. Кеткен заман кетті енді. Тәуба қылдық. Енді бұл жерде мен өзім жалпы қоштамаймын. Жаңа сіздің айтқан сөзді қостаймын. Жалпы жаңа жылды бұл енді жаңағы цифрлардың ауысады ғой бәрі. Жыл ауысқаннан кейін де енді бір жақсылық күтеміз. Енді негізі енді ол қазақ емес, жалпы ислам әлемі, Орта Азия мемлекеттерінің бәрі сол жаңағы Наурыз негізгі басты мейрамымыз. Енді негізгі акцентті соған берген дұрыс. Ол ақынлар келе жатып, Құдай оған да жетсін енді. Енді көзіміз ашылып, қазір көкірек ой азаматтар көп қой, тәубе Құдай.
ерім жерім деп көкірегін соғып жаңағы патриот азаматтарымыз, ұлдарымыз көп. Соған соларға шүкір шықлайды. Енді қазір мысалы менің немерелерім бар, екі немерем бар. Мысалы аяздан түсінбейді аса. Айсы, а дейді отырып еді. Бұрын аязда сізге құлағымыз елеңдеп, кәдімгідей қолымыз алақан қысып жыбырлап қалатын. Бірдеңе аламыз ба екен деп. Енді ол да заманның ағымымен солай келе жатыр ақын. Тәуба құдай, оған да жетерміз Құдай қаласа иә. Жақсы, рахмет. Сіздермен сұхбаттасып отырғанымыздың өзінде де жарты сағатқа жуық уақыт болған екен. Сізбен бізді тамашалап отырған барша көрермендерге мынау тәуелсіздігіміздің 30 жылдығында мынау келе жатқан жаңа жылдың қарсаңында айтар ақ тілектеріңіз болса, әрқайсыңыздың тілектеріңізді тыңдауға біз дайынбыз. Мархабат. А, мен жігіттерім сөйлесін бір-бір ауыз тілектеріңізді айтып беріңіз деп отыр. Бүткіл қазақ елін көріп отыр. Елімізге, жерімізге амандық, еліміз сау болсын. Бәрі жақсы болсын деп тілейміз. Айтқаныңыз келсін. Келе жатқан жаңа жылымыз құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, береке кетпесін, берекеміз құтты болсын. Тек қана жақсылықта кездесейік бәріміз. Анау бабаларымыз осы міне кереметтей, анау Алтайдан қарт Каспийге дейін ұлан қайыр кең байта даламызды ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен аманат қорғап бізге қалдырды аманат етіп. Сол аманатта берік болып, жаңағыдай дақ құтызге ермей, біреудің айтағына үрмей, әркімнің өзінің көзқарасы болу керек. Елінің тәуелсіздігі тұғырлығынан асқан мереке жоқ, одан асқан құндылық жоқ мен елге айтатындығым. Сондықтан да тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын құрметті ағайын. Ең басты құндылығымыз аман болайық. Одан кейін өткенде бір қарап отырып, бір керемет бір өлең жолдары есіме түсіп отырды. Бір шумағын оқып берсем, өкпелемейікші тыс қалды деп Тәңірдің назарынан. Тәңір теріс айналмас қазағымнан ертең отырармыз ойнап күліп, ас ішіп ағайынның қазағынан деген өзіңіздің бір тамаша өлең жолдарыңыз бар. Құдай сол күнге жеткізсін бәрімізді. Әрқашан біз сіздермен осылай қашықтан емес, бір бірімізбен қол алысып, құшақтасып, амандасып, қауқылдасып, сырласып отыруды нәсіп етсін деген тілек айтайын. Бүгінгі сұхбатымыздың соңын бір жақсы әнмен аяқтаңыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Әрқашан біргеміз, бұйырса кездесеміз. Айтқаныңыз келсін. Енді бір қоштасарда бір жақсы нотамен бітірейік, бір көңілді көтеріңкі нотамен. Thank you.
Ay barakelde. Rahmet, azgantay gana uaktarınızdı bölüp biz beyen. Mınanday online suhbatka çıkkandarınız üçün alğısımızdı bildiremiz. Elimiz aman, jurtumuz tınış bolsun, otbasılarınızga bereke versin. Kele jatkan jaña jıl her bir şaŋıraqqa tek gana kızık, kuanşa gelsin degen tilek aytayık. Biz jolğamız jigitter, kelesi kezdeskenşe. Aman bolıñızdar. Kadırlı körürmen, bizge berilgen uaqıt osımen tamam. Men sizlermen kelesi xabarga deyin. Koştasamın, jaqınıñızga janaşır bolıñız. Kelesi kezdeskenşe.